Шардара ауданы Қоссейіт жалпы орта мектебінің 10-шы сынып оқушысы. Ақниет Шана елбасы медалінің қола жүлдесін иеленді. Аудан бойынша 6 үміткер қатысып, парасынан оза шапқан білімді жас, алдағы күміс және алтын медаль сайыстарына да өз дайындығын бастап кеткен. Естеріңізге салып өтейік, елбасы медалі жастарды кешенді дамытуға бағытталған ұлттық деңгейдегі жалғыз бағдарлама. Жастардың бәсекеге қабілеттілігін арттыруға арналған жоба бұл. Бағдарлама негізгі 7 бағыттан тұрады. Олар спорт, дарындылық пен дағдыны дамыту, кітап оқу, волонтерлік, ұлттық мұра, туристік және жұмыс тәжірибесі. Жоба 14 пен 29 жас аралығындағы балалар мен жастарға арналған. Ең бастысы жарты жыл ішінде 100-ден астам тапсырманы орындап шығуға жет. Дәл осындай қабілет танытқан жандардың бірі Ақниет Шанай. Елбасы медалында 6 ай бойы еңбек еттім. 6 ай көлемінде қиындықтар болды. Оны жене білдім, елбасы медалын иегері атандым. Берілген тапсырмаларды жіті орындаған жағдайда ғана жеңістің жолы жеңілдейді. Ұстаздар мен жетекшілер қатысушыларға өз көмектерін көрсетуді аянып қалмаған. Ал тоқушының арасынан ерекше көзге түскен Ақниет Шанайдың тәлімгері шәкіртінің елбасы медалін жеңеріне толықтай сенім білдірген. Бұл бағдарлама 7 бағыт бойынша жүрді. Мен өз оқушым 10-шы әсініп оқушысы Жанай Ағниетті осы бағдарламаға қатыстырдым. Бұл бағдарлама барысында Ағниет өте белсенділік танытты, жаңағы ізденді, қиыншылықтар да болды, бірақ ешқандай мойымады. Мен бағдар беріп отырдым, бірақ Ағниет оқушым өзі жаңағы ізденімпаздығының арқасында, жауапкершілігінің арқасында осы қола медалды, елбасы медалінің иегері атанды. Қола медалін иеленгендер енді күміс жүлде қорына дайындалады. Айтып өтейік, жоба 3 деңгейге бөлінген. Қола, күміс және алтын. Қолаға 14 жастан, күміске 15 жастан, алтынға 16 жастан бастап қатысушылар үміттене алады. Шардара ауданынан Перизат Ортай, Батырхан Әмірбек, жаңалықтар.